Шымкентте 4 жасар қыз бала үйінің маңынан өлі күйінде табылды. Полицейлер нендей мәлімдеме жасады? Сәлден соң білесіздер. Ассалому алейкум, студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Амангелді Ғолманов. Алда көретіндеріміз. Елордада түйіні тарқамай келген қақпақтар мәселесі шешілмек. Жергілікті компания шойын бітеулерді пластикалықтарға алмастыруды ұсынуда. Бұл нендей қақпақтар? Тың жоба жайлы. Бірер минуттан соң мен Сұлтан Сәндек айтып беремін. Наурызбай ауданында керек емес жерге орнатылған аялдамалар, интервалы 40 минутқа дейін созылатын автобустар, мектептегі орын тапшылығы, аталған мәселелер қашан шешімін таппақ? Алматыда алғаш рет мұзды шоу Денис Тенсіз өтті. Мерекелік шараға кімдер қатысты, қандай естеліктермен бөлісті? Енді толығырақ. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев Қазақстандағы ақш елшісінің орынбасары Теодор Линкпен кездесті. Тараптар инвестициялық және гуманитарлық ынтымақтастықты дамыту мәселелерін талқылады. Бүгінде Алматыда американдық капиталмен телекоммуникация, қаржы және сауда салаларында 181 кәсіпорын жемісті жұмыс істейді. Алматы мен ақш арасындағы тауар айналымы биылғы 5 айда 9% өскен. Шаһар басшысы өз сөзінде Теодор Линкке мегаполистің даму концепциясы туралы айтып берді. Ал ақш елшісінің орынбасары Алматының екі мемлекет арасындағы сауда-экономикалық байланысын нығайтуда үлкен рөлі барын атап өтті. Әрі инвестициялық гуманитарлық байланысты әрмен қарай дамытуға дайын екенін жеткізді. Әрмен қарай кеттік. Алатау мен Наурызбай аудандарының тұрғындары өздерінің көкейкесті мәселелерін Бақытжан Сағынтаевқа жеткізді. Олар шағымдарын қала әкіміне әлеуметтік желі арқылы жолдаған. Қала басшысы Теректі, Алғабас, Рахат және Ақжар ықшам аудандарына арнайы ат басын бұрып, көпшіліктің көкейіндегі уәжін тыңдады. Әкім барлық шағымдар бойынша тиісті тапсырмалар жүктеді. Алматы шетсіз қала қағидасы бойынша дамиды. Келесі сюжетте. Ауыз су, жол, жарық. Қалаға жаңадан қосылған елді мекен тұрғындарын әуелгі кезекте алаңдататын мәселе осы. Бұған қала әкімі Бақытжан Сағынтаев Теректі, Алғабас, Рахат сондай-ақ Ақжар ықшам аудандарын аралау барысында көз жеткізді. Халымыз жақсы, жолымыз жаман, суымыз жаман, светіміз воздухта тұр, ілініп, құлап қалайын деп, қазір итеріп жіберсе, жел болса барып шалып ете қалады. Бізге сіздің көмегіңіз керек, сіз келді дегесін қуанып, бала шағамызбен жүгіріп шығып келе жатырмыз мінекей. Біздің проблемамызды шешіп беріңіз. Қала әкімі тұрғындар тарапынан түскен әрбір сауалды жіті зерттеп аудан әкімдеріне нақты тапсырма берді. Аудан басшылары 1 тамызға дейін әрбір алматылықтың әл-ауқатын көтеруге бағытталған жұмыс жоспарын әзірлеп Сағынтаевқа көрсетулер тиіс. Әкім Наурызбай ауданына тағы да ат басын бұрды. Шаһар басшысымен кездескен Ақжар ықшам ауданының тұрғындары электр жарығының жоқтығын, тозығы жеткен жол, қоғамдық көлік жетіспеушілігін және ауыз суға қатысты мәселелерді көтерді. Су мәселесі өте бізге төмен. Өйткені бізде мысалы осы уақытқа шейін су қалай айтсам болады, 2 сағат болады, напор жоқ. Мысалы су болғанмен, мысалы жаңбыр жауса, судың түсі жаңбырдың түсімен бірдей болады. Оны ішу мүмкін емес. Ең бастысы суды алу мәселесі таудан. Құжаттардың бәрі дайын, қазір министрліктен келіпсі, жаңадан министрлік ашты. Сол жерден анау парк қой, таудың басы. Сол жерден біз жұмыс жасау үшін рұқсат керек бізге. Алғаннан кейін жақын арада құжаттарды дайындап аламыз да, енді биылғы жылдың бюджетіне кіріп үлгермейміз, келесі жылдан бастап суды тартамыз. Бізде бірақ су болады ғой? Су болады да. Шешімін қалай жасаудың шешімі бәрі белгілі. Ал Алатау ауданының тұрғындарында ауыз су, жол, жарық мәселесі қатты алаңдатады. Тұрғындармен тілдесуге барған қала әкімі Бақытжан Сағынтаевқа көпшілік осындай уәж айтты. Шаһар басшысы Теректі, Алғабас, Рахат шағын аудандарына арнайы барып, күрмеуі шешілмей жатқан күрделі мәселелерді өз көзімен көріп шықты. Әкім қалалық энерготиімділік және инфрақұрылымдық даму басқармасының басшысы Әсет Масабаевқа ашық жатқан тоқтарды дереу шешіп, жарық құнына бекітілген тарифтің ашық болуын қамтамасыз етуді тапсырды. Бұл шаруа 1 қазанға дейін атқарылу керек. Бірінші кезекте мәселе сүйет мәселесі болады.
Жол сапасының сын көтермеуде көпшіліктің көкейтесті мәселесін айналған себебі қалаға жаңадан қосылған елді мекендердегі инфрақұрылым әлі де ақсап тұр. Әкім бұл істердің кезең-кезеңмен іске асатынын ескертті. Бақытжан Сағынтаев жолдарды қайта-қайта қазбау үшін ең әуелі кәріз бен орталық су жүйесін реттеу қажет деді. Точно скажем, когда дороги будет делать, потому что алдымен су әкелу керек. Алдымен су әкелу, судан бұрын жол жасап қойса, тосы су келген кезде жолдың бәрін тасып алған шығарамыз. Жоқ, мынаны осы грейдерменен қырып өтіп, облегченный вариант. Мы просили хотя бы БУ асфальт. Освещениені жасаймыз. Ол жеңіл, қаржысын өзін табамыз, қазір тапсырма берілді. Освещение бірінші кезекте жасалды. Су. Ал жарықтандыру ежелден ескерілмеген іс болып шықты. Енді мүлдем шам жанбаған 200-ден астам көшеге жарық орнатылады. Жалпы Алатау ауданы бойынша 4000 жарық шамы қойылмақ. Ал шаһар басшысы әлеуметтік мәселелерді алдымен шешу керектігін қатаң ескертіп, тиісті басшыларға тапсырма жүктеді. Первый вопрос, конечно же, это наши дороги. Вот, вы видите, мы своими силами как можем их засыпаем, без воды живем. Вот без воды это уже очень тяжело. Да. И третий вопрос – это просьба освещения, если это, конечно, не нужно. Сонымен қатар аталған ықшам ауданының тұрғындары пәтер ұрлығының көптігін айтып шағымданды. Сондықтан Бақытжан Сағынтаев полиция департаментінің бастығы Серік Күдебаевқа ұрлықпен күресті күшейтіп, криминогендік жағдайды ерекше бақылауға алуды тапсырды. Осы орайда аудан әкімдері тұрғындармен жиі кездесіп, аумақтағы мәселелерді шұғыл шешуге міндеттелді. Айта кету керек, шаһар басшысы Алматының шет аудандарының дамуына айрықша көңіл бөледі. Сол себепті шетсіз қала қағидаты бойынша жұмыс істейді. Үмбет Әлімеш, Алматы телеарнасы. Бақытжан Сағынтаев Алматы әкімі қызметіне тағайындала сала әлеуметтік желілерінен ашқан жеке парақшасына жазылушылар саны күрт артқан. Небәрі 3 апта ішінде Инстаграм парақшасына 90 мың адам жазылып, қала жұртшылығынан әкімге 14 мыңға жуық сауал жолданыпты. Әкім олардың 66%-ына жедел түрде жауап берген. Жолданған сауалдар бойынша тұрғындардың 13%-ын абаттандыру, 8%-ын көлік және жол құрылысы, 2% энергетика және коммуналды шаруашылық, 2% тұрғын үй, ал тағы 2%-ын жарықтандыру мәселесі алаңдатады. Қала басшысы шағымдарды ескерусіз қалдырмайды, әрі аудан басшыларына бірден тапсырма жүктеледі. Айта кетейік, олар Алматы әкіміне 1 тамызға дейін әр алматылықтың әл-ауқатын дамытуға қатысты жоспарларын көрсетулері тиіс. Хабарымыз жалғастырамыз. Шымкентте 4 жастағы қыз өз үйінің маңынан өлі күйінде табылды. Ал қайғыдан қан жұтқан бүлдіршіннің анасы қаскөйлер баланы қинап, азаптап өлтірген деп отыр. Жоғалған қыз 3 сағаттан соң анасы екеуі тұрып келген жатақханадан 500 метр қашықтықта табылған еді. Жергілікті тұрғындардың сөзінше қайғылы оқиға орын алған аумақ қылмысқа толы аудандардың бірі. Екі аяғы былайынан жатты, екі аяғы ашық жатыр. Талтайып жатыр екі аяғы. Екі аяғы талтайып, екі қолы екі жаққа қарай кеткен. Жаңа көлігі ашылып, құты ашық шашық жатыр осы жерде. Ал Шымкент қалалық полиция департаментінің мәліметінше, бүлдіршінің денесінен зорлық-зомбылық белгілері табылмаған. Сараптаманың алдын ала қорытындысы бойынша жасөспірім қыздың өлімі құлау нәтижесінде құсу массасының механикалық асфиксиясынан, яғни өз құсығына тұншығып қалу салдарынан болуы мүмкін делінген хабарламада. Қапыда қайтыс болған қыздың туыстары сақшылардың сараптамасына сенбейтіндерін мәлімдеді. Мен айттым, ол тұншықпаған дедім. Тұншықтана беттен бет қамағанна тұрысы жоқ. Бет денесінің бәрі көгеріп кеткен ғой, ондай болмайды, мүмкін емес ол. Тұншыққан ғой, қолында су жоқ, ет тамақ жоқ қой ол. Ол шаранайыны жұтып қоятын мен қазір туған жоқ болды. Алматыда атаулы әлеуметтік көмекке ие болған көп балалы аналар мен тұрмысы нашар отбасылардың жағдайы жаппай тексеріліп жатыр. Арнайы құрылған комиссия Медеу ауданындағы екі үйге бас сұғып, тағайындалған кешенді көмектің дұрыс бұрыстығын қайта қарады. Жалпы жыл басынан бері қанша адам атаулы әлеуметтік көмек алды? Оның қаншасы жұмысқа жарамды болса да, неге жағдайын түзеуге асықпайды? Толығырақ тілші жалғастырсын. Арнайы комиссия жұмыс күнін Медеу ауданына қарасты Думан ықшам ауданындағы мына үйден бастады. Олар тағайындалған кешенді көмектің дұрыстығын тексеруге ниетті. Ал оларды қолына сәбиін құшақтаған көп балалы ана қарсы алды. Келіншектің сөзінше бұл үйде ол күйеуі, ата-енесі, қайын-інісі мен қайын-әпкесінің бала-шағасымен бірге тұрады. Атаулы әлеуметтік көмекке өзі өтініш білдіруші ретінде барған көп балалы ана 5 баласы үшін 105 мың теңге бөліп алатынын айтты. 270 мың теңге аламын.
Бірақ мен 18 адам болып тұрған, мен тұрғаннан кейін қайнапамның 3 баласы бар, келінімнің 3 баласы бар. Олардың да нелерін бәрін просто маған не қылған. Бір заявитель мен ғана болған. А так мен өз 5 балам алам болды. Өтінішті қабылдап алған күннен кейін отбасының тұрып жатқан үйіне комиссия келіп кеткен. Міне араға уақыт салып, олар көпбалалы жанұяның баспанасына екінші рет бас сұқты. Себебі қайын апасының үй алдындағы кішігірім азық-түлік дүкені бар. Жеке кәсіпкер ретінде тіркелгені күдік тудырыпты. Сондай-ақ атасының атында көліктің бары да комиссияны күмәндандырды. Сондықтан комиссия кешенді көмекті тоқтату туралы заңды шешім шығармақ. Комиссионный кадр бар жұмысқалар бақылдаса, көрген жағдайды көрдік, қандай жағдайда тұрып атқандар. Бұл кісілердің есігінің алдында ауылларында магазині бар, азық-түлік сатады, жаңағы бастарында екі машина бар дейді, ол бір машинамен таксовать етсе де өмір сүруге болады. Одан соң медиа аудан әкімінің орынбасары бастаған комиссия тағы бір көпбалалы үйге барды. Олар бірден келіншектен отағасының табысы, тұрмыс жағдай жайлы егжей-тегжейлі сұрады. Кейін өтініш берушіден соңғы 6 айдағы табысына келуді сұрады. Күйеуің жұмыс істейді? Күйеуім істейді, неде сатушы болып базарда. Базарда? Иә. Мына оформ дүкенде табыстары көрсетілді. Сіздің күйеуіңізде не бар, епісі бар? Жалпы қалада жыл басынан бері атаулы әлеуметтік көмекті 8 мыңнан аса адам алыпты. Оның қатарында 6 мыңға жуығы ақшаны шартты түрде алған. Яғни отбасы мүшелерінің кем дегенде біреуінің жұмысқа тұруға денсаулығы жарамды деген сөз. Десе де халық жалақысы аз деп жұмыспен қамту орталығы ұсынған орындарға еңбек етуге құлықсыз. Оған қоса кешенді қаржылай көмекке жеке куәлік арқылы қабылдау әділетті жұмыс істеуге кедергі келтіреді дейді мамандар. Себебі олардың қолында салық департаментінің базасы жоқ. Сондықтан кімнің нақты қанша табыс табатынан бейхабармыз деп отыр. С выплатой адресной социальной помощи у людей неправильное понимание. Қазір халық арасында атаулы әлеуметтік көмек туралы қате пікір қалыптасқан. Бұл уақытша қаржылай көмек. Мемлекет қиын жағдайда қалған отбасының жағдайын жақсарту үшін қол ұшын созып жатыр. Олар жыл сайын тиісті құжат өткізіп рәсімдеп аламызда жұмыс істемей жүреміз деп ойлайды. Көмек алушылардың жұмыс істеуге қабілеті болса, аяқтан тұрып кетуіне өз шамасы жетеді. Біз тек уақытша жәрдемшіміз. Алған қаражатқа жауапкершілікпен қарау керек. Мамандарды кейбір отбасылардың табысын жасырып, небір қитұрқы әрекеттерге баратыны қынжылтады. Себебі көмек шын мұқтаждарға көрсетілсе екен деген тілек бар. Сондықтан алдағы тамыз айы бойы барлық атаулы әлеуметтік көмек алғандардың тұрмыс жағдайы тексерілмек. Егер құрылған комиссия кешенді көмек тағайындалған кезде олқылық тапса, бірден қаражат беруді тоқтатпақ. Ал мамандар жауапқа тартылады. Шадрау Маржан, Ялқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Өзге ақпарат. Үлкен Алматы айналма автокөлік жолы еліміздегі 565 мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобалар арасындағы ең ірісі. Жалпы құны 512 миллиард теңгені құрайтын. Құрылысы басталған торап жайлы үкіметте сөз болды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік Қазақстандық орталығы басқарма төрағасының орынбасары Айдос Көбетов бүгінде билік пен инвестордың өзара 560-тан астам жобасы болса, оның 9-ы республикалық маңызы бар деді. Ең ірі жобалар бұл, мысалы, Алматы қаласындағы үлкен айналма автомобиль жол жобасы, жалпы құны 512 миллиард теңгені құрайды. Келісім шарт бойынша оның ішінде 154 миллиардқа жуығы ол жаңағы капиталдық затраттарға қатысты жобалар. Екінші, мысалы, 500 адамға дейінгі өңірлерде, адамдар тұратын өңірлерде интернет желісін оптикалық желілер арқылы тарту интернет желісін жобасы. Сонымен қатар қызық жобалар ретінде, мысалы, күнделік кезетті айтуға болады. Арыстан Алматыға демалуға келген әрбір балаға қала әкімдігі мектеп формасын сыйлыққа табыстады. Сондай-ақ 10 күн тегін лагерде демалтты. Демалыс қызық өту үшін мамандар ашық аспан астында түрлі шеберлік сыныптарын да ұйымдастырыпты. Оған қоса күндіз-түні психологтар да көмектескен. Қазір 75 оқушы демалып үйлеріне қайтқалы отыр. Жалпы жаз соңына дейін 200-ден аса бала тынығады. Жалпы 10 күннің ішінде балаларға күнделікті әсерлі бағдарламалары дайындалды. Күнде конкурстар, өздеріңіз көрдіңіздер жаңа мастер-класстар өткіздік. Неше түрлі балалардың шыңдалуына, өнермен айналысуына барлық мүмкіншілік жасадық. Сонымен қатар балалар Алматының көрік жерлерін аралып, жақсы әсерде қалды деген ойдамыз.
Алматының сүт кенжесі Наурызбай аудандағы кейбір қоғамдық көліктердің бағыты жаңарат. Анығын айтқанда, тұрғындардың талабы бойынша нөмірі 118 бен 27 автобустардың соңғы аялдамасы ұзартылмақ. Бұдан бөлек бой көтеретін жаңа мектеп пен балабақшаның жобалық сметалық құжаты пысықталуда екен. Әрі қарай әріптесім Айкерім Ердәулетқызы жіп кеттіссін. Қоғамдық көлікпен діттеген жеріңе жету мұн. Бұл наурызбайлықтардың уәжі. Кейбір аялдамаларды жауаптылар керегеме жерге орнатқан дейді. Ал автобустардың қатына уақытының аралығы кейде 40 минутқа дейін созылады екен. 137-нің шоферларын айтатын бір нем, сол кістерің кішкене бір сәр кемшілігін айт кетейін. Ол кістерің кемшіліктері негізінде ол кістер айланып кеп Абаядан бұрылып келіп остановка бар жерде, конечно. Соған келіп тоқтау керек та, сөйле тұрған адамдарды алып, арғай дәрші төмен түскету керек. Ал ол кісілер, білмейм, біздің уақытымыз бітік кетті, шектеліп қалды, немесе бағанан бері біз пробкада тұрып қалып, уақыттан ұтылып қалдық, түсіңіздер дейді де, жарым жолдан түсіріп кетеді, өздері разбор жасап кетеді. Сонда біз екі остановка жолды жаяу жүріп келуге тұра келеді. Мүмкін емес, маған ұнамайды, автобуспен жүрген сол кезде, кейде жаяу жүремін мен. Неліктен жаяу жүресің, неге ұнамайды? Көп күтемін. Және іштері кішкене сасық, сондай жуымаған болады. Барахолкаға қатынайтын көліктер өте аз. Мысалы, Райымбек даңғылымен жүретін көліктерді азайтып тастаған. Төрт ақ жаңа қоғамдық көлік жүреді, оның ішінде айғай шу, және адам көп. Негізгі сол Райымбек даңғылы халық көп жүретін жаңа көше. Даңғылы десем айтады, өйткені сырттан келетін адамдар көп. Таңертең жұмысқа қатынасуға өте қиын, сыймаймыз көліктерге. Және кешке қарай қайтқан кезде өте көп, адамдар көп. Жарты сағат тіпті 40 минут күтеміз. Осы олқылықты реттеу үшін осы аптаның сәрсенбісі нөмірі 118-ші мен 27-ші автобустардың соңғы аялдамасы ұзартылады. Сондай-ақ 15 аялдама өз орнын табады. Қазіргі таңда Жақыбаев және Жүнісов көшелерінің қиылысында 118-ші және 27-ші маршруттардың соңғы аялдамасы орнатылған. Оларды қазір осы әкімшілік орталыққа дейін созамыз. Аудан ашылғалы берлі 4 жаңа маршрут ашылды, 2 маршрут қайтадан іске қосылды. Жалпы 20 маршрут қызмет көрсетеді. 12 маршрутта автобустардың бәрі жаңартылған болатын. Ауданымызда 115 аялдама кешендері бар. Оның 94-ті осы аудан ашылғалы бері орнатылды. Қосымша биыл 15 аялдама кешенін орнату үшін жұмыстар басталып кетті. Құрылғанына 5 жыл болған ауданда бой көтеріп жатқан жаңа тұрғын үй кешендерін ескере отырып, Қалқаман ықшам ауданында 1200 орынға шақталған жаңа мектеп салынбақ. Қазір жобалық сметалық құжаты жасалынып жатқан білім ордасының алғашқы кірпіші бір жылдан кейін қаланады деген жоспар бар. 186-ші мектептің аумағында 120 орынға арналған балабақшаның құрылысы үшін және жапса жай қосымша салу үшін жобалық сметалық құжаттамалар әзірленген. Сонымен қатар 187-ші мектептің аумағында 120 орынға арналған балабақшаның құрылысы үшін жобалық сметалық құжаттамасы әзірленген. Және келесі жылы бюджеттен қаражат бөлінген жағдайда осы құрылыстардың басталуы жоспарлануда. Құрылыс келесі жылы басталса, оның аяқталуына тағы бір жылдай уақыт кетеді. Ал Қалқамандағы мектептің бой көтеруі ондағы орын тапшылығын түбегейлі шешпек. Айкерім Ердәулетқызы, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Нұр-Сұлтанда үнемі қақпағы ұрланатын құдықтар бұдан былай қауіпсіз болмақ. Бастаманы қаладағы Астана энергосервис компаниясы көтерген. Қаланы жарықтандыруға жауапты ұжым шойын бітеулерді ұры-қары қол етіп, темір-терсекке тапсыруы әбден мезі қылғанын алға тартады. Сол себепті шойын бұл қақпақтарды пластикаға алмастырған жөн дейді. Елордадағы әріптесім Салтанат Нысанбек толықтырсын. Шойын қақпақтар міне осындай композиттілерге, яғни пластикалықтарға алмастырылмақ. Сапалы әрі берік болу үшін бірнеше қабаттан жасалған. Тіпті адам аяғының астында сынып кетсе, ұстап қалатын арнайы тор да қарастырылған. Осылайша кәріз желісін жауып тұратын қақпақ ұзақ уақытқа дейін шыдас береді дейді мамандар. Олар бас қаладағы ауа райына да төтеп беруге қауқарлы екен. Композитные люки, их основное преимущество. Люктер қайта өңдеуге жатпайды, демек ұрығарылар үшін ешқандай қызығушылық туғызбайды. Өте берік, қасиеттерін жоғалтпайды, ұзақ пайдалануға болады. Сыртқы ортаның әсеріне ультракүлгін сәулеге және температураның ауытқуына төзімді әрі жеңіл, қыста мұз қатпайды. Қақаған аязда минус 60-қа шыдаса, ыстықтың 150 градусына дейін еш ермейді.
Бағдарламаны жетілдірушілер эстетикалық тұрғысында естен шығармаған қақпақтар әсем түрлі түсті болмақ. Мысалы, қызылы өртсендірушілер су алалатынын меңзейді. Ал жасыл бояудағылары әлеуметтік маңызы бар нысандардың жанындағы жасыл белдеулерге қойылмақ. Басқала үшін кәрізді жауып тұратын бұл бітеулер өте өзекті мәселе. Себебі темір қақпақты қолды қылатындар жыл санап артуда. Салдарынан былтыр және биыл екі жасөспірім аузы ашық құдыққа құлап мерт болған еді. Біткен жерде осы мәселе ғой. Әсіресе қыста қорқамыз баладарымыз үшін. Жауаптанып осыны жауы жағын ойласын енді. Надо, надо за этим следить, за этим что-то надо делать. Это безопасность прежде всего нашего народа, детей, жителей. Каждый год мы слышим различные истории, когда там дети, в основном дети, конечно, попадают в такие вот не совсем хорошие ситуации, когда падают в люки, они ломают руки, ноги. Действительно, это очень большая проблема. Как ее решить, это, конечно, вообще вопрос очень сложный, потому что для этого нужно, мне кажется, подключать собственников, те именно организации, которые обслуживают эти люки. Қауіпсіз люк бағдарламасын іске асыру 2020-2023 жылдарға жоспарланған. Оны Астана Энергосервис компаниясы мен шаһардың коммуналды қызметтері бірлесе іске асырмақ. Жобаны жүзеге асыру үшін қаржыландыру өз қаражаттарынан және жергілікті бюджеттен тартылмақ. Салтан Нысанбек, Жігер Бабаханов, Алматы телеарнасы. Алматыда Денис Тенді еске алуға арналған мұзды шоу өтті. Танымал мәнерлеп сырғанаушылар алматылықтарға керемет көңіл күй сыйлап, отандасымыз туралы естеліктерімен бөлісті. Алматы арена мұз айдында өткен мерекелік шара туралы әріптесім Азамат Әуесхан толығырақ баяндасын. Мың түспен көмкерілген мұзды шоу талантты көп қырлы Денис Теннің жеке бір кітабынан алынған үзінді іспеттес. Көптеген алматылықтар кумирін жаңа қырынан танығандай болды. Сазгер, ақын, сценарист, айнымас дос және керемет ұйымдастырушыны еске алу шарасы еді бұл. Жас кетіп қалды. Жарық жанған шоқ жұлдыздай дүниеден өтіп кетті. Бүгін сол концертке сол Денис Теннің соның өнеріне Мы были горды тем, что нашу республику прославил такой молодой спортсмен, который в любой стране никогда не забывал, с какой республики он вышел. Он всегда говорил теплые слова о Казахстане, говорил о том, что здесь он именно приобрел любовь к этому спорту. И, конечно, я горжусь, что являюсь соотечественницей такого замечательного спортсмена. Біз Денисті жақсы көреміз, жақсы көрдік. Ойлаймыз, алғашқы фигурист бол по Қазақстану, Қазақстан бойынша осындай бізге атаға келген. Денисті біз жақсы көреміз, әлі біздің жүрегімізде. Сахналанған шара Денис Теннің авторлық композициясымен ашылды. Алғашқы нотасынан бастап таныс әуен ауқымды мұзды шоуды керемет әсерге бөледі. Алматыға өнерін көрсетуге келген мәнерлеп сырғанаушылар Дениспен жақсы таныс. Бірге өнер көрсетті, жеңісті бірге тойлап, жеңіс тапқанда бір-бірінің қасынан табылды. Осы естеліктерін көрерменге мұз арқылы жеткізді. Бұл мұзды шоу Қазақстанда 5-ші рет, бірақ Денисіз алғаш рет өтіп отыр. Оның орнын толтырып, жоғын білдіртпеу үшін мәнерлеп сырғанаудың хас шеберлері әр нөмірінде оған құрмет көрсетті. Бірі отандасымыздың киімін киіп шықса, енді бірі бағдарламасын қайталауға тырысты. Үшіншісі Дениске жеңіс алып келген әуенмен мұзда сырғанады. Ал франциялық Мари Пьер Люрай Денис Теннің өмір бойы айналысқан спортының қаншалықты қиын әрі қаншалықты әдемі екенін көрсеткісі келді. Көк мұздың шеберлері Денис Теннің тағы бір идеясын жүзеге асырды. Симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен әншілер танымал композицияларды орындады. Дарын, музыка, жарықтың барлығы көрерменді ең әдемі спорт түрінің құдіретіне тағы бір бөледі. Кеш келгендердің есінде ұзақ сақталар сөзсіз. Азамат Әуесхан, Алтыншаш Смағұлов, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмам. Эфирде аман саулықта дидарласқанша.